Күн сайын дерлік өзгеріп жаңарып жатқан әлемнің жаңалығы да көп. Асарқау агроөнеркәсіп пен азық-түлік саласындағы ең соңғы жаңалықтарды дәмді әрі пайдалы етіп жеткізуге әзір. Армысыздар, сіздермен Әйгерім Дауылбай. Бағдарламадан бүгін көретіндеріңіз. Отандық ғалымдардың жаңа технологиясы. Ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры. Шикізаттан экспортқа дейін. Кооперативтің тәтті дәмі. Сан саланы қамту агробизнестегі тиімді жол. Бағдарламамыздың бас демеушісі ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры. Ауылды қолдап, болашақтың ғайтамыз. Дал өсіп, терек болу үшін тәжірибелі бағбан керек. Үлкен іс кішкентай қадамдардан басталады. Ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры ауылдағы шағын бизнестің басты инвесторы. Қордың 87 миллиард теңгені құрайтын несие қоржынында 40 мың несие бар. Қордың жаңа бағдары ауыл шаруашылығы кооперациясы мен жеке шаруашылықтарды біріктіруді дамыту. Биыл бұл мақсатқа 41 миллиард теңге жұмсалады. Ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры ауылды қолдап, болашақты нығайтамыз. Қазіргі егіліп жатқан сорттардан 2-3 есе артық өнім беретін майбұршақтың немесе жүгерінің жаңа тұқымдарын білесіз бе? Және олардан химиялық препараттарды мейлінше аз қолдана отырып, қалай мол өнім алуға болады? Алматы облысының шаруаларымен кездескен отандық ғалымдар диқандарға өсімдік шаруашылығындағы инновациялық технологиялар туралы әңгімелеген еді. Сәлем, Айгерім, мен қазір 80 гектар тәжірибелік алқапта тұрмын. Бұл егістікке итальяндық Атлантис аталатын майбұршақ тұқымы егілген. Бір қызығы, біздің отандық ғалымдар биыл 1 гектардан рекордтық мөлшерін алмақ. Тәжірибелік алқап орналасқан Талдықорған қаласының іргесіндегі егіс алаңында өткен егіс күні фермерлердің қызығушылығын туғызды. Ғалымдардың аузынан шыққан санды естіген шаруалар бастарын шайқасты. Биыл мұнда егілген сояның 2 жүгерінің 8 түрлі сұрпының өнімділігі өте жоғары болмақ. Көрме көрсетіп отырмыз бүгін. Қалай дақылдарды өсіру керек? Қалай олардан мына нәтиже алуға болады? Қандай жаңалықтар бар, дүние жүздің жаңалықтарын әкеліп енгізіп атырмыз өшірге. Қазір істеп атқан 5-6 бала бар, біреу Гарвард бітірген, мысал Байсеркеде, біреу мына Голландияда бітірген докторантураны, біреу Австралияда бітірген, Германияда, Францияда, неде Канадада. Олардың бәрі жаңалықты әкеліп енгізіп атыр. Жаңа технологиямен егілген жүгері сұрыптары алғашқы жылдары жақсы нәтиже көрсеткенімен тұқым ретінде қайта отырғызуға жарамсыз болып қалды. Мұндағы 100-130 күнде пісіп жетілетін жүгерінің әлеуеті тым жоғары дейді ғалымдар. Әкелген мына тұқымдарымыз, мына итальяндық тұқымдары. Бұлардың потенциалы өте жоғары. Бұл деген 8-10 тоннаға шейін береді. Мына жерде мына биологический урожай біз өзіміз төмендетіп отырмыз. 8 тонна шығады деп айтырмыз. Мүмкін 11 тонна шығатын шығар. Біз үйткені жаңа инновацияның бәрін шығарып осыған енгізіп отырмыз. Жүгермен қатар көрші алқаптарда майбұршақ тұқымы да егілді. Шаруалардың бұл дақылды таңдап оған аса үлкен мән беруі тегін емес. Бүгінде азық-түлік нарығында майбұршақ үлкен сұранысқа ие. Тіпті бұл дақылды осы егістік алқабына іздеп келіп, жақсы бағаға алып кетіп жататындар болады. Майбұршақты бірден осы жерден алып кетеді. Сондықтан оны кептірудің, көлік жалдап тасымалдаудың, қоймаға тасудың, онда ұзақ мерзім сақтаудың қажеті жоқ. Қарапайым шаруалар осы жағын ескеріп, майбұршақ еккенді жөн көреді. Әр гектардан 35 центнер өнім беретін Мажеста, Букурия сынды сұрыптар бір кездері қолданысқа кеңінен енгізіліп, ерекше дәріптелген еді. Бүгінде олардың орнын Атлантик сорты басқан. Бұл сорт бір гектардан 75 центнерге дейін өнім береді деген есеп бар. Дегенмен өнімнің мол әрі сапалы болуы тек сұрыпқа ғана емес, тұқымның өнгіштік қасиетіне де байланысты. Мұндағы егіс алқабының иелері отандық ғалымдар ойлап тапқан инновациялық сепкіш құрылғының көмегімен тұқымның шығымдылығын 100%-ға жеткізіпті. Мына әкелген техникамыз, бұл деген ертен мұны қант құлшасында осымен себігі болады. Сояны Қытай бұршақты себігі болады. Кукурузды да мына мақтаның несін ұрығында себігі болады.
Бұл техниканы өзіміз тауып шығарғамыз. Тауып бірге мына институт механизациямен бірге бізде 10 шақты патент бар. Сол патенттің бәрін іске істеткізіп жібердік біз. Семинарға әр аймақтан келіп қатысқан 100-ге жуық шаруа ең бастысы гербицидтен бұрын ғылымға сүйенгеннің жөн екенін түсінді. Және көпшілігі алдағы уақытта ғалымдармен бірігіп жұмыс істеуге уағдаласып қайтты. Асарқау бағдарламасы фермерлердің кооперациясы туралы тақырыпты жиі қозғайды. Бұл еліміздің ауыл шаруашылығындағы басым бағыттың бірі. Әр өңірде ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорының демеушілік көрсетуімен бой көтерген кооперативтердің құрылу тарихы да әрқилы. Біздің келесі сюжетіміздің кейіпкерлері қалай күш біріктіргендері туралы өздері әңгімелеп береді. Кооперация еліміздің агробизнесіндегі жаппай белең алған жаңа үрдіске айналуда. Қазір жер-жерде жаңа бірлестіктер көптеп пайда болуда. Мәселен, Қостанай облысында биылғы жылдың алғашқы жарты жылдығында 19 ауыл шаруашылығы кооперативі құрылған. Оның 8-і Қазагро ұлттық холдингінің еншілес компаниясы ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорынан тиімді несие алды. Кооперативтерге берілген несиенің жалпы көлемі 114 миллион теңгеден асады. Бұл қаржы түрлі бағыттарды қаржыландыруға жұмсалған. Мәселен, жергілікті кооперативтің мүшесі Сапабек Жабағин қордың ырыс бағдарламасы бойынша алған несиесіне отбасылық тауарлы сүт фермасын құруды бастаған. Мен өзім 1 400 000 алып, қазір 7 бас ірі қарамыз бар үйде. Соны уақытында сауып, сүтін тапсырып отырмыз. Қазір 2 мезгіл келіп, сүтімізді алады, дер кезінде сол сапалы өнім уақытында өндіретін жерге барып отыр. Біз бұл бағдарламаға біздің ауылдан жастарда көп үлес қосып отыр. Мысалы, 3-4 жас өздері оларда сол бағдарламамен кредит алып. Қазір, мысалы, осыған Жабағин мереке менің балам 3 миллион 400 мың теңге алып, қазір 17 бас, барлық семьямызбен 23 бас мал алып, сауып, күніне 120-130 литр сүт тапсырып отырмыз. Өңделген сүттің әр литріне фермер мемлекеттен субсидия түрінде 10 теңге алады. Ал ең бастысы, өндірген сүтін өткізуден қиналмайды. Шикізатты кооперативтің қарамағындағы сүт қабылдау бекетіне өткізеді. Айтпақша, бұл бекетті сатып алып орнатуға да ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры көмектескен. В качестве залогового обеспечения поступает само оборудование. Кепілдік ретінде кооперативтің иелігіндегі құрал-жабдықтың өзін қоямыз. Яғни, қосымша кепілге мүліктің қажеті жоқ. Несиені 7 жылға 6% береміз. Бір жыл жеңілдік мерзімі бар және мемлекет 50% көлемінде субсидия береді. Биылдан бастап Қостанайда кооперативтердің мұқтажына арнап, мал сою цехтері мен сүт қабылдау бекеттерін құрастыра бастаған. Элеватор жабдықтарын шығаратын зауыттың мамандары нарықты зерттеп, фермерлердің сұраныстарымен танысқан соң, арзан бағаға сапалы құрал жабдық жасауға көшіпті. Сүт қабылдайтын бекеттердің өзге баламалары сүтті 5 сағатқа дейін салқындатады. Осы уақыт ішінде сүттің сапасы нашарлайды, майлылығы төмендейді, қышқылдығы бұзылады. Ал біздің құрал жабдық таңертең сауылып құйылған сүтті 1 сағаттың ішінде салқындатады. Демек, сапасын жоғалтпайды. Мұндай құрал жабдық жаңа сауылған сүтті өңірдегі ең ірі сүт зауытына тасымалдауға мүмкіндік берген. Бұл кәсіпорында тәулігіне 100 тоннаға дейін сүт өңделеді. Бұл көлемнің тең жартысын кооперативтерге біріккен фермерлер беріп отыр. Жаңадан құрылып жатқан ауыл шаруашылық кооперативтерінің ең басты артықшылығы оларда тоңазытқыштар, сүт қабылдау, сақтау бекеттері бар. Соның арқасында олар бізге талапқа сай жоғары сапалы сүт жеткізіп бере алады. Кооперативтерден үздіксіз шикізат жеткізіле бастағаннан бері зауытта өндіретін өнім көлемімен бірге түрлерін көбейткен. Қазір мұнда тіпті балмұздақ өндіруді қолға алған. Ал өнім Қазақстаннан өзге шетке де сатылуда. Біз көрші Ресейдің Челябі, Троицк облыстарымен жұмыс істейміз. Аптасына 3 мәрте сүт өнімдерін жөнелтеміз. Одан бөлек Новосибирск, Қырым және Санкт-Петербургке де өнімдерімізді жіберіп жатырмыз. Мұның бәрі бірінші кезекте сапалы шикізат мәселесінің шешілуінің арқасында мүмкін болған жайт.
мал басын көбейту, өнім алу, шикзатты сапалы түрде өңдеушіге жеткізу жұмыстарының басын қосып, бір арнаға тоғыстырған ауыл шаруашылығы кооперативінің үлгісі өз жемісін беруде. 1990 жылға дейін Қазақстан сыртқа өзге шикізатпен қоса 10,000 тонна бал сатқан. Қазір еліміз керсінше Қытай, Ресей тіпті алыс шетелдерден бал импорттауға мәжбір. Олқылықтың орнын кооперация толтыру мүмкін. Мәселен, еліміздің әр өңіріндегі 8 омартшы бірігіп құрған кооператив биылдың өзінде 100 тоннадай бал өндірмекші. Бірлесіп жұмыс істеуді арадан үйрендік деп әзілдеген омартшылардың жаңа бастамасы жайлы әріптесім Мәриям Бейсен баяндайды. Омарташы Павел Коноваловтың бал шаруашылығымен айналысқанына бар болғаны 5 жыл. Ол осы кәсіпті игеру үшін 2012 жылы Израильде арнайы курстан өткен. Ауыл шаруашылығы министрлігінің көмегінің арқасында біз Израильде бал арасын өсірудің қарқынды курсын бітірдік. Бұл кәсібімізді ашып, оны әрі қарай дөңгелетіп әкетуге мұрындық болды. Израильден келгесін бір жыл ішінде бал арасының 200 ұяшығын 1000-ға жеткіздік. Үкіметтің ауыл шаруашылығындағы шағын шаруашылықтарды ірілендіру саясаты жалпы осы саланың жаңаша дамуына жол ашты. Бұл мүмкіндікті омарташы Павел Коновалов тиімді пайдалануға тырысуда. Тәжірибесінің аздығына қарамастан бал шаруашылығында алғашқылардың бірі болып өндірістік кооператив құрды. Бүгінгі таңда настоящий мед омарта шаруашылығының негізінде 8 омарташы бірігіп, өндірістік кооператив ретінде жұмыс істеп жатырмыз. Біздің басты мақсатымыз сапалы бал өндіру. Өнімін сататын Қазақстан бойынша 4000-ға жуық дүкендермен келісім шартымыз бар. Өндірістік кооперативке Алматы, оңтүстік Қазақстан және шығыс Қазақстан облыстарындағы омарташылар біріккен. Ірілеген ұжымда балдың 10-ға жуық түрі өндіріледі. Кроме меда, мы еще собираем прополис. Это тоже очень ценный продукт. Біз балдан бөлік ара желімін жинаймыз, және бұл өте бағалы өнім болып саналады. Араның аналық сүті, перга, гүл тозаңдары, арауы, бұлардың барлығы да адамға өте пайдалы ара өнімдері. Қолдан әртүрлі балауыздар жасаймыз. Бал тағамдық өнім ғана емес, сонымен қатар көптеген ауруларда емдік зат болып табылады. Бұл бал кооперативін еліміздегі ең ірі шаруашылықтардың бірі деп айтуға болады. Өйткені мұнда 1000 ара ұяшығы бар. Бұдан басқа оңтүстік Қазақстан облысында шаруашылықтың жылжымалы омыртасы тағы бар. Шаруашылық ірленбей тұрып осы уақытқа дейін жылына 30 тонна бал өндіріп келген. Қазір біздің қолымызда 1000 ара ұяшығы бар. Алдағы уақыт, алдағы 2 жылда қолда бар аналық арамыздың санын 5000 басқа дейін жеткізуді көздеп отырмыз. Оған мүмкіндігіміз толығымен жетеді. Содан кейін барып өндірілетін балдың көлемін 100 тоннаға жеткізсек деп отырмыз. Айта кету керек, бал шаруашылығында отандық ара деген ұғым жоқ. Сондықтан мұнда аралардың барлығы дерлік арнайы Европадан әкелінген. Бұл шаруашылықта бал арасының Украинадан әкелінген Карпатка және Австриядан әкелінген Карника деп аталатын породалар өсіріледі. Бұл аралардың бір-бірінен басты айырмашылығы украиналық Карпатка тауды сүйеді және өнімділігі өте жоғары. Бұл екі тұқым да жергілікті климатқа тез бейімделеді, әрі суыққа төзімді және өсімтал болып келеді. Шаруашылық өнімділік пен сапаны көтеру үшін инновациялық технологияларды ендіруді қолға алып отыр. Соның бірі израильдік арнайы инновациялық ұяшық. Мынау инновациялық кассетасы бар ұяшық болып табылады. Мінекей көріп тұрғандарыңыздай 5 кассета бар. Бұл кассета арқылы бал жиналатын жақтаулар сыртқа шығармайық, арнайы кілттің көмегімен балды сығып алуға болады. Балды сығып алған соң ештеңені ауыстырудың, қайта салудың керегі жоқ. Ұяшық бұрынғыша жұмыс істей береді. Мұндай технология өндірілетін өнімнің сапасын жақсартуға кепіл болады. Өз кезегінде омарташы Павел Коновалов өндірістік кооперативте араның жаңа тұқымдары секілді өнімділігі жоғары, әрі кез келген жағдайға тез бейімделетін өндіріске айналатынына сенімді. Сондықтан олар қазірдің өзінде көрші Ресей мен Қытайдың нарығына да шығуды жоспарлап отыр. Қазір отандық ауыл шаруашылығы саласы келелі кезеңге қадам басуда. Агроөнеркәсіп кешені тиімділігі төмен сектордан толымды табыс беретін агробизнеске айналып келеді.
Бірақ кез келген агробизнес сынды үнемі жетіліп, бәсекеге қабілетті болуы тиіс. Ал мұндай мүмкіндікке бірінші кезекте сан саланы қамтыған ірі агрофирмалар ие. Қызылорда облысы Жаңақорған аудандық Қаратөбе ауылындағы бұл қожалық 20 жыл бұрын құрылған. Жыл сайын 800 гектарды жерге әртүрлі дақыл егеді. Негізінен егінмен айналысқан шаруашылық кейін қосалқы салар ретінде мал өсіруді қолға алған. Мұндай шешімге баруға кәсіп иесі Құлмағанбет Оразқұлының ісім оңға басады деген сенімі себеп болса керек. Жалпы аздау диқаншылықтан бастап, кейін сол жылдан жылға жайлап сол дамыта бердік. Сосын шаруашылық жайлап дамып келіп қана кейін сол енді мал шаруашылығын қосып дамытуға әрекет жасадық. Соменен қазіргі таңда 400 гектардың үстінде күріш, 200 гектардың үстінде бидай, 150 гектардың үстінде жоңышқа мал азығы үшін. 20 гектар бақша егіп жатқан жағдайы бар. Жер жайын жетемен келген қожалықта қазір қысқамына әзірлік қызған. Күздік бидай толық жиналып бітті. Түсім гектарына 26-27 центнерден айналды. Жоңышқа да үшінші рет шабылды. Қарбыз пісіп, алыс жақын мекенге сатылып жатса, сүрлімге қажетті жүгері де оруға дайын, жайқалы өсіп тұр. Қожалықтың құнарлы жемшепті мол жиюына мал басының жылдан жылға көбейіп келе жатқандығы себеп болған анық. 600-дің үстінде ғана 500-ге жақын жылқы, 100-дің айналасында түйе бар. Жалпы диқанның егіншіліктен түскен өнімнің ақпотын мал азығына пайдаланамыз. Сол енді малды семірткеннен кейін енді көктемге қарай егіске май керек, су керек, жанар жағар май керек. Болса да қаражатсыз ешқандай жұмыс болмайды ғой. Сол енді бірін-бірінің табысын бірін-біріне жалғастырып жүріп жатқан жағдайымыз бар. Субсидия дейді, малға да жаңағы барлық шығын жабуға мемлекет тарапынан көп көмек алып жатқан жағдайымыз бар. Қаратөбе ауылындағы ең ірі мал бордақыл алаңы да осы қожалыққа қарайды. Мұнда жыл 12 ай бойы 150 бұқан мен 150 жылқы байланады. Құнарлы әрі байытылған әртүрлі элементтен тұратын жемшептің арқасында бордақыдағы мал күніне 400 грамм салмақ қосады. Байлаудағы мал азайса дереу орнын толтырамыз, субсидия да аламыз. Мұның барлығы мемлекеттің жүргізген салиқалы саясатының арқасы дейді кәсіп иесі. Ендігі мақсат жергілікті өңірге әбден бейімделген асыл тұқымды қалмақ сиырын көбейту. Бұған мемлекетте септігін тигізіп отыр. Жыл басында аналықтың 53%-ын біз асыл тұқымды ет бағытында бұқалармен қамтамасыз еттік. Қазіргі таңда 600-дей бұқа тұқымдық түрлендіруге қатысып отыр. Жалпы қазір 231 шаруашылық осы сыбаға бағдарламасы аясында жұмыс істеп малды өсіру есебінен өсіру жұмыстары қолға алынған. Осылайша шаруашылығын әртараптандырған агроқұрылым бір жылда бірнеше тонна ет өндіріп отыр. Алдағы уақытта бұл көлемнің әлі де арта түсетіні хақ. Себебі мал бордақыл алаңы, мал сою пункті, өткізу нарығында бүкіл жүйе қалыптасқан. Ал мұндай тұйықталған шаруашылықтың тиімділігі әлдеқашан тәжірибе жүзінде дәлелденген. Себебі фермер өз күшімен жаңа технология енгізіп, өнім түрін көбейтіп, тіпті экспортқа шыға алатын жоғары әлеуетке ие. Бағдарламамыздың бас демеушісі ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры. Ауылды қолдап, болашақты нығайтамыз. Дал өсіп, терек болу үшін тәжірибелі бағбан керек. Үлкен іс кішкентай қадамдардан басталады. Ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры ауылдағы шағын бизнестің басты инвесторы. Қордың 87 миллиард теңгені құрайтын несие қоржынында 40 мың несие бар. Қордың жаңа бағдары ауыл шаруашылығы кооперациясы мен жеке шаруашылықтарды біріктіруді дамыту. Биыл бұл мақсатқа 41 миллиард теңге жұмсалады. Ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры ауылды қолдап, болашақты нығайтамыз. Асырқаудың кез келген санын хабар арнасының 3w.хабар.кз сайтынан көре аласыздар. Сіздер Асырқау бағдарламасын көрдіңіздер. Айтпағымыз осымен тәмәм. Келесі Асырқауда жақсы жаңалықтармен жүздескенше.